Улыстың ұлы күнін Ақмола жұртшылығы да айтулы деңгейде атап өтуде. Орталықтағы қос алаңның бірінде концерттік іс-шаралар ұйымдастырылса, екіншісінде ұлттық спорттық сайыстар өтіп жатыр. Дәл қазір арнамыздың Ақмола облысындағы меншікті тілшісі Дамир Бергүли Көкшетаудың тәуелсіздік алаңынан тікелей эфирге шыққалы тұр. Дамир, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Астана, ассаламу алейкум, құрметті қауым. Жалпы жер аяғы жібіп, Самарқанның көктасы ерген сәтте тойланатын Науруз мерекесі бұл бірліктің бастауы, жаңарудың, жақсылықтың бастамасы болып табылады. Өйткені бұл күні ренжіскендер болса бір-бірінен кешірім сұрап, өзара қонаққа шақырысып жатады. Биылғы Науруз мерекесі Көкшетауда да аса айрықша деңгейде өтіп жатыр деп айтуға болады. Себебі бір ғана концерттік бағдарламаның өзінде 3000 астам өнерпаздар атсылысуда. Одан бөлек 7 көріністен тұратын Науруз береке мен бірліктің жалғасатты. Театрландырған қойылымның көзі бір төбе. Алаңда 50 батыр сап түзеп, ортада 100 шақты қыз бала құрала бибелеп мерекенің сәнін кіргізуде. Театрландырылған қойылым Қыдыр Атаның бата беруімен жалғасты. Ал орталық алаңға тігілген 10 шақты киіз үй, 41 қонақжай қазақ ауылының бейнесі іспеттес. Мұнда көпшілікке Науруз көже үлестіріліп, әлмен биден тарту жасалуда. Тағы айта кететін жайт, биылғы Көкшетаудағы Науруз мерекесі Қазақстан Халқы Ассамблеясының жылына орай достық, келісім, бірлік тақырыбында өрбуде. Жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясының мүшелері де орталықтан қос бірдей киіз үй тігіп, онда жұртшылыққа түрлі этномәдени орталықтардың мүшелері өздерінің ән-билерінен тарту ұсынуда. Жалпы Қазақстан Халқы Ассамблеясы мүшелерінің айтуынша, еліміздегі Науруз мейрамы бұл бірліктің, жалпы бейбітшіліктің мерекесі. Науруз мерекесі құтты болсын. Бұл Науруз мерекесін әз Науруз дейміз ғой. Әз сөзінің ерекшелігі, Науруз мерекесінің алғашқы күні ауада табиғатты бір өл пайда болады екен. Ол өлді қой сезеді дейді, қойды баққан қой сезеді дейді. Бүкіл табиғаттың бойына күш қуат кіреді. Біз өткізіп атқан Науруз мерекенің бір ерекшелігі бүкіл халық болып, ұлтына, дініне қарамай, бір шаңырақтың астында қуанышпенен, күлкіменен бір-бірімізді құттықтап қарсы алып жатырмыз. Осылай жалғаса берсін, нұрлы жолға бірлікпен. Мерекелік концерттің соңында бүкіл жиналған халықпен барлық өнерпаздар бірігіп, бірліктің, ынтымақтың белгісі ретінде жаппай қара жорға биін билейді деп күтілуде. Міне Көкшетаудағы көктем мерекесін жұртшылық осылай көтеріңкі көңілкүймен атап өтуде. Бізде өз кезегімізде барша қазақ жұртын ұлыстың ұлы күнімен құттықтаймыз. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын ағайын. Астана. Рахмет, бізбен бірге Көкшетаудағы тәуелсіздік алаңынан тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Дамир Бергүли.